Түркістан облысында биыл негізгі капиталға салынған инвестиция көлемінің едәуір өсу қарқыны байқалады. Жалпы өңірдің 2021-2025 жылдарға арналған даму жоспары бекітіліп, ауқымды 127 индикатор айқындалған. 2022 жылдың 1-90-да индикаторлардың нақты орындалғаны 109 немесе 86% құраған. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен аппарат отырысында өңірдің даму жоспарының 1-90-дағы орындалу барысы талқыланды. Мәселелер мен алдағы атқарылар жұмыстар сөз болды. Облыстық стратегия және экономикалық даму басқармасының басшысы Қанат Қайыпбектің айтуынша, 2021 жылдың 9 айында халықтың жан басына шаққандағы жалпы өңірлік өнім көлемі 1200 ақш долларын құрады, немесе жан басына шаққандағы жалпы өңірлік өнім 904,12 мың теңге. Жыл қорытындысымен бағдарламада жоспарланған көрсеткішке қол жеткізілет деген жоспар бар. 2022 жылдың 1-90-да негізгі капиталға салынған инвестицияның өсу қарқыны 2019 жылғы деңгейге қарағанда 59,13% құрады. 1-90 қорытындысы бойынша 109 іс-шара орындалып жатыр. Жоспарға сәйкес орындалу 86%. 15 көрсеткіш бойынша статистикалық деректер кешігіп айқындалды. 1-90 қорытындысы бойынша мына жалпы өңірлік өнім жан басына шаққанда 22 жылға 3444 долларға жеткізуіміз керек. Қазіргі соңғы дерек бойынша 1200 доллар өткен жылдың 9 айымен. Бірақ жылдың қорытындысымен потенциалды есептеп отырып, бұл көрсеткішке толық қол жеткізу мүмкіншілігіміз бар. Жыл басынан бері кәсіпкерлік субъектілерін қаржылық қолдау бойынша 17 жоба мақұлданып қолдау тапқан. 3 айда ауыл шаруашылығының жалпы өнімінің көлемі 117,9 миллиард теңге болды. Үйге ортақ жылу және су есептеу аспаптарымен қамтамасыз ету деңгейі 59,9% құрады. Пайдалануға берілген тұрғын үйдің жалпы алаңы 113,9 мың шаршы метрді құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 18,5% артып отыр. Түркістан облысының даму жоспарында барлық маңызды мәселелер сарапталып енгізілген. Әр салаға жауапты басшылар, азаматтар, қызметшілер өздеріне жүктелген индикаторларды сапалы әрі жүйелі орындаулары тиіс, деді Өмірзақ Шөкеев. Бизнес орта және кәсіпкерлік дамыту мақсатына 7 индикатор жоспарланған. 1-90 қорытындысы бойынша мына инвестиция көлемі 59,3% құрап отыр. Жылдық жоспар 123%. Экономикада кәсіпкерліктің үлесін, орта кәсіпкерлік үлесін 9,1%-ға жеткізу межесі бар. Соңғы мәлімет бойынша 3-6 жылдың соңына дейін есептерді алдын ала есептер жасай отырып, 9,1%-ға жеткізу толық мүмкіншілік бар. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев білім беру, денсаулық сақтау, инвестиция, кәсіпкерлік, спорт, туризм және өзге де салалардағы жоспарларды уақытында орындауды тапсырды. Әрбір индикатор бойынша мониторинг жүргізіліп, тұрақты түрде бақылауда болады. Түркістан облысынан Айдана Қуанышқызы, Бақыт Байларов, жаңалықтар.